Таксист болып тумағанда нетерем, саясатты көп сынаймын өтемен. Жер сілкініп, жұрт қырылып жатқанда, ставкамды 30 мыңға көтерем. Мен таксистпін, мен тыңдайтын ән ғажап, өзім білем ақылыңды нанға жақ. Ұзын ағашқа менің бағам 30 мың, ұнамаса квартираңа бар да жат. Сен таксисің, ставкасы тым ғажап, сүйегіме таңба болды бұл мазақ. Далада қап қойған кезде мың қазақ, мейірімді бола алмады ау бір қазақ. Таксиден іздеп келеміз пайда, халық боп кеттік неге біз майда. Малынан биік арын қоятын, санамыз қайда, өреміз қайда. Бауырыңа бұрған назарың қайда, туыспен ортақ қазаның қайда. Өз ұлттың өзін бауырына басқан, қазағым қайда, қазағым қайда. Жосқа адамдарым, жосқа адамдарым, өліпсіңдер ғой ақшадан бәрің. Бекер екен ғой патриот болып, жемқорлықты айтып қақсағандарың. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, сендер екен ғой тас қамалдарым. Бір тиын алмай жүгіріп жүрген, Алладан қайтсын жақсы амалдарың, жақсы адамдарым.